Ұлттық ұланда қайғылы жағдай, Қатардағы сарбаз өзін атып өлтірді. Ұлттық қауіпсіздік қызметі Алматыда жедел операция өткізді. Жалған медициналық анықтамалар енді оңай анықталады. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Отан алдындағы борышын өтеп жүрген сарбаз өзін өзі атып өлтірді. Ұлттық ұлан сапындағы жауынгер түнгі қарауыл кезінде қаза тапты. Бұл мәліметті Ұлттық ұланның баспасөз хатшысы Руслан Жангулин растады. Қайғылы жағдай Алматы облысындағы Ұзынағаш елді мекенінде орналасқан әскери бөлімде болған. Қатардағы жауынгер түнгі бірдің шамасында қолындағы мылтықпен өз басына оқ атқан. Ауыр жараланған ол тіл тартпай кетіпті. Көз жұмған сарбаз өткен жылы маусым айында әскерге шақыртылыпты. Алматы әскери тергеу басқармасы оқыс оқиғаны сотқа дейінгі тергеулердің бірыңғай реестріне енгізді. Қазір қызметтік тексеріс басталды. Сарбаздың мұндай қадамға неліктен барғаны анықталып жатыр. Аталған дерек бойынша материалдар Алматы әскери тергеу басқармасында сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай реестріне тіркелді. Қазір кезде тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, қызметтік тексеріс тағайындалды. Қатардағы қожаның өзін өзі атуы себептері анықталу үстінде. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының бас қолбасшылығын оңтүстік өңірлік қолбасшылығы Қатардағы қожаның туыстары мен жақындарға аталған дерек бойынша көңіл айтады. Еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитеті Алматыда арнайы операция өткізіп, таяу шығыс елдеріне әскери авиациялық техниканы заңсыз жеткізушілерді құрықтады. Комитеттің дерегінше, құрамында ел азаматтары бар қылмыстық топ бірқатар шет мемлекеттердің әуе кемелеріне орнатылған авиациялық жабдықтарды елден заңсыз алып кетуге әрекеттенген. Белгілі болғандай, олардан 122 мың доллардың заттары тәркіленген. Аталған факті бойынша қылмыстық кодекстің 286 бабының 2 бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сондай-ақ бұл іске қатысы бар тұлғалар ұсталды. Алматы қаласының мамандандырылған сотының шешімімен оларды қамауға алу санкциясы берілді. Аса ірі көлемде пара алды деп күдіктелінген Сергей Хорошун ақталды. Астана әкімінің орынбасарына қатысты өткен жылдың мамырында тергеу басталған еді. Бас прокуратура жариялаған ақпаратқа сүйенсек, істің мән-жайын анықтау кезінде жауапқа тартылғандар пара беру және алу фактілерін жоққа шығарған. Анығын айтқанда 2014 жылдан 2015 жыл аралығында Хорошун қызметін асыра пайдаланып, екі пәтерді заңсыз рәсімдеп 500 мың доллар қаржыны қолды етпек болған деген күдіктелінген. Алайда сотқа дейінгі тергеу кезінде ақпараттар расталмапты. Сондықтан Сергей Хорошунге қатысты қылмыстық өндіріс тоқтатылған. Бұдан былай жалған медициналық анықтама жасаушылардың жолы кесіледі. Астана қаласы денсаулық сақтау басқармасы медициналық ұйымдарда еңбекке жарамсыздық парағының заңдылығын тексеру үшін Smart Астана мобильдік қосымшасын енгізді. Енді барлық анықтамаларда арнайы QR кодтар болады. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің өкілдері мұны енгізудегі басты себеп жалған анықтама жасаушылардың көбейгендігімен түсіндірді. Еске салайық, былтыр елордада оңай олжаға құныққан біреу бір жылда 3650 жалған медициналық анықтама сатқан. Тексеру барысында құжат жертөледе жасап келгені белгілі болды. Енді заңсыз медициналық анықтама сату фактісі бойынша 2 жылға бас бостандығынан айыру көзделген. Осыны болдырмау үшін біз министрлікке барлығын автоматты түрде жасау жөнінде ұсыныстар бердік. Енді жаңа кеше өздеріңіз брифингте естіңіздер, мына Астана қаласы бойынша осы күні бүгін ертең осындай барлық анықтамаларға арнайы QR кодтар қояды. Егер де сол QR код бойынша, мысалы, қызметке қабылдаушы азамат, мысалы, жұмыс беруші, осы жерден ол нақты шын анықтама ма, немесе жалған анықтама екен, оны біледі. Елімізге Ресей арқылы келетін құс етіне шектеу алынып тасталды. Бұл мәселе еліміздің үкімет басшысының орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі қызметін қатар алып жүрген Өмірзақ Шөкеев пен Ресей премьер-министрінің орынбасары Алексей Гордеевтің кездесуі барысында шешілді. Ауыл шаруашылығы министрлігі өкілдерінің хабарлауынша, енді көрші ел арқылы транзитпен өтетін барлық құс өнімдері Меркурий тасымалдаушы жүйесімен қадағаланатын болады. Сондай-ақ уақытша сақтау, тасымалдау Еуразиялық экономикалық одақ елдеріндегі сертификатталған кәсіпорындарда жүзеге асырылуы тиіс. Естеріңізге сала кетейін, Ресей аумағынан тасымалданатын құс өнімдеріне өткен жылдың 20-шы қарашасынан бастап шектеу қойылған еді.
Ал Еуразиялық альянс елдерінде қант дауы туындағалы тұр. Қазақстанның үшінші елден аталған тауарды баж салығынсыз әкелу мүмкіндігін 2020 жылға дейін ұзартуына Мәскеу тарапы наразылық білдірді. Ресейлік шенеуніктердің айтуынша, Астана кедендік одақтың бірыңғай талаптарын бұзып, қазақстандық өңдеушілерге бір жақты бәсекелестік орнатып отыр. Үкімет басшысының орынбасары Өмірзақ Шөкеевпен өткен кездесу барысында тараптар бизнесті бір үстел басында жинау керектігіне тоқталды. Бұл өз кезегінде мәселені жан-жақты қарастыруға септігін тигізеді, сондай-ақ ақ қантты әділетті бағамен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді екен. Өткен жылдың қыркүйек айында бірнеше компанияның өкілдері Қазақстандағы қант қорының азайып бара жатқанына дабыл қаққан болатын. Олардың мәліметінше Ресейде бұл өнімнің көлемі тым аз, соның салдарынан тауарды көрші мемлекет жыраққа тасымалдауға қауқарсыз. Ал қантты кеден салығынсыз әкелу оның құнын 70-80%-ға шарықтатып жібереді деп алаңдаушылық білдірген болатын. Эфирде жаңалықтар, алда көретіндеріңіз. Жас кәсіпкер бағдарламасы әзірленеді. Енді екі күннен кейін еліміздегі бір қатар жолдар ақылы болады. Әлемнің үздік елдері анықталды. Қазақстан нешінші орында? Енді толығырақ жас кәсіпкер бағдарламасын әзірлеу қажет. Нұрсұлтан Назарбаев жастар жылының ашылу форумында Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамасымен жүріп жатқан бастау бизнес жобасын мысалға келтіріп, оны жалғастыра түсуге тапсырма берді. Өткені бұл бағдарлама аясында Қазақстанда жалпы 43 мың адам кәсіпке оқытылып, оның 11 мыңы өз ісін жүргізуге мүмкіндік алған. Қосымша 16 мың жұмыс орны ашылған. Демек, жас кәсіпкер бағдарламасы да сәтті болуы тиіс. Президент оны жүзеге асыруға бюджеттен 32 миллиард теңге бөлуге мен берген. Нәтижесінде 2019-2021 жылдар аралығында елде 300 мың жас бизнеске үйретіліп, оның кемі 80 мыңы іскер атануы шарт. Шағын несие берудің және оқыту ісінің оң тәжірибесі негізінде барлық өңірде жас кәсіпкер бағдарламасын әзірлеу қажет. Бұл жоба аясында жыл сайын білім алатын жұмыссыз жастар мен өзін өзі жұмыспен қамтығандардың санын 100 мыңға дейін жеткізген жөн. Ол қолдан келетін нәрсе. Мысалы, соңғы 2 жылда Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бастау жобасын қолына алып жүр. Атамекен осы жұмысты жалғастыра беру керек. Естеріңізге салсақ, бастау жобасы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы негізінде жүзеге асып жатыр. 2018 жылы ауқымы 2 есеге кеңейтіліп, 28345 адам бизнес курстан өткен. Қазір соның 7700-і жеке ісін ашқандар. Енді Атамекен кәсіпкерлер палатасы жылына 100 мың жасты бизнеске үйретуге жоспар құрған. Дәл осы тақырыпты студия қонағымен талқылаймыз. Бізбен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарушы директоры Бауыржан Оразғалиев байланыста. Бауыржан, армысыз? Саламатсыз. Жаңа хабар барысында айттық, бастау бойынша жыл сайын 100 мың жасты оқытуға мүмкіндік бар деді елбасының өзі. Қалай ойлайсыз, палатаның бұған қауқары жете ме? Иә, біздің қауқарымыз жетеді, себебі бізде мына 2 жыл бойы біз жобаны республика көлемінде атқардық. Оның біз былтыр 30 мыңға тарта жұмыссыз бен өзінің жұмыспен қамтыған азаматтарды 180 ауданнан біз бұл жобаға тарттық. Негізінен 100 мың адамды жастарды кәсіпкерлікке бағыттауды біз алдында талқылау барысында 40 мың адамды жастарды мынау жас кәсіпкерлік арқылы жобасы арқылы оқытып, 60 мыңын бұл біздің түсінуімізше бұл жоғарғы оқу орындары мен колледждердің төртінші мынау яғни түлек курстың студенттері. Яғни оларға қатысты, оларды кәсіпкерлік негіздерін оқытамыз, бірақ дегенмен оның айырмашылығы, егер де 40 мың адамның кемінде 20% бизнес ашуға біз барынша жағдай жасап, сүйемелдеп, қаржы операторларымен бірлесіп қаржыландырсақ, ал қалған 60 мың адамды біз кәсіпкерлік негіздерін оқытып, оларға қатысты нақты қаржыландыру бойынша бізде бір индикативтер әзірше болмайды деп ойлаймыз. Сондай-ақ, менің қолымдағы ақпарат бойынша былтыр 28 мың адам бизнес курстан өткен, соның 7700-ді ғана жеке ісін ашқандар, яғни жартысына да жетпейді. Неліктен?
бізде мынау қойылған индикатив талап 20%. Яғни барлық қатысқан адамдар олар бизнеспен енді ашуға жағдай да болмайды, мысалы үшін кепілдіктер де болмайды, мүмкін олардың енді әлі дайын емес. Сол себепті жалпы халықаралық практика бар, 10-15% адам бизнеске бейімі бар. Біз өзімізге жоғары талаптар қойдық 20%. Бірақ шын мәнінде егер алдыңғы жылдармен салыстырсақ, 2017 жылмен салыстырсақ, 2018 жылы мынау барлық қаржы операторларымен бірлесіп біз қаржыландырған адам санын едәуір артық еттік. Яғни біз 30 мың адамның 6 мыңы бизнес ашу керек болса, біз бұл көрсеткішті 1,5 есе артық орындадық. Яғни 7692 адам бизнес ашты. Яғни нәтижесінде бір 12 мың жұмыс орындай ашылды. Бұл енді біз жақсы көрсеткіш деп жалпы бізде басқа да операторлар, тапсырыс берушілер солай бағалайды. Яғни жастар арасында кәсіп ашуға деген ниеттілердің саны көп болып тұр ғой. Белсенділігін қалай бағалайсыз сонда? Жалпы бізге оқуға келген адамдардың статистикасын біз жүргіземіз. 18-29 жас аралығындағы адамдар бізде 4-тен 1 бөлігін құрайды, яғни 25%. Бұл жас кәсіпкер бағдарлама арқылы біз бұл жалпы жастарды барынша тартамыз. Себебі жастар келгісі келеді, бірақ бұл жерде кепілдік жоқтығы, жаңа кепілге қоятын заттардың мүліктің жоқ болуы, яғни сол негізгі кедергі болып табылады. Бірақ бұл жерде елбасының тапсырмасымен қосымша гранттар бөлінеді. Сол себепті грантты қаржыландыру арқылы біз жастарды барынша бизнеске тартамыз. Жалпы түйіндейтін болсақ, елімізде жастар кәсіпкерлігін қолдау тиісті деңгейде жүргізіліп жатыр ғой. Яғни қазір барлық жағдай жасалып жатыр. Жалпы 2019 жылы бұл грант енгізу арқылы, арнайы бөлек жас кәсіпкер бағдарлама енгізу арқылы біз жастар барынша біз тартамыз. Одан бөлек біз атамекен жастарды оқытудың жаңа тәсілдерін біз енгіземіз. Яғни бұл бизнесті оқыту барысы, яғни барынша қызықты, барынша пайдалы болу үшін біз қазір жұмыс тобын құрып барынша талқылап жатырмыз. Түсінді, жауаптарыңызға рахмет. Уақыт тығыздығына байланысты сұхбатты аяқтауға мәжбүрміз. Ал біз хабарымызды одан әрмен қарай жалғастырамыз. Елордалық бизнесмендердің өндіріс көлемі 3 триллион 500 миллиард теңгеге жетті. Бұл былтырғы жылдың ғана көрсеткіші. Инвестициялар және кәсіпкерлікті дамыту басқармасының басшысы Әлішер Әбдіқадыровтың айтуынша, Астанадағы жалпы бизнес субъектілерінің саны 125 мыңды құраса, соның 13 мыңы былтыр, яғни 2018 жылы жаңадан тіркелген. Сондай-ақ бас қаладағы жалпы қаржы айналымының 86% инвестицияларға тиесілі екен. Ал оның 71% шағын бизнестің еншісінде. Осылайша шағын және орта бизнестің Астана экономикасындағы үлесін 2050 жылға дейін 50%-ға жеткізу тапсырмасы мерзімнен бұрын орындалды, дейді мамандар. Малый и средний бизнес столицы с каждым годом набирает все больше темпы развития. Елордада жеке бизнес құру үшін тартымды климаттың құрылғанын анық байқауға болады. Шағын және орта бизнеспен өндірілген жалпы өңірлік өнімнің үлесінде көтерме және бөлшек саудасы 30% алса, жылжымайтын мүлікпен операциялар 15.6%, кәсіби ғылыми және техникалық қызмет 13.4%, көлік және қоймалау 9%, басқа да қызметтер көрсету 6.8%, ақпарат және байланыс 6%. Бұдан басқа табысы артқан бизнес салаларына білім беру, денсаулық сақтау және өзгелері кірген. Осы аптада ағылшын фунт стерлингі нығайды. Қазір оның долларға шаққандағы бағамы 1.130. Сарапшылар оған парламент пен үкіметтің ымыраға келуі себеп болғанын айтады. Олар қандай жағдай болмасын, елдің еуродақ құрамынан шыққаны дұрыс дейді. Уақытта созған сайын экономикалық өсім баяулай түседі. Тек жарты жылдың өзінде өсім 1.13%-ға дейін түсуі мүмкін. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Үкімет Еуроодақ құрамынан шығудың амалымен жүрген кезде қаржы институттары Лондоннан қанша капитал жылыстату керек екенін анықтап үлгерді. Әлемдегі ең ірі банктер Астанадағы орталықтарын Франкфуртқа көшірді. Олар мұнда баланстағы активтерінің 750 миллиард еуросын, немесе 855 миллиард долларын аударды. Оның тең жартысы Deutsche Bankке тиесілі. Жылыстатылған капитал 400 миллиард еуро. Былтыр жыл соңында Англия банкі ел экономикасы көп болса 8%-ға төмендейді деген болды.
болатын. Бірақ қазірдің өзінде жылжымайтын мүлік бағасы 3 есе арзандап кетті. Жергілікті валюта 0,125%-ға құнсызданды. Желтоқсан айында күрт төмендеп кеткен фунт стерлинг жыл басталғалы бері біртіндеп көтеріліп келеді. Осыдан 48 жыл бұрын 2,5 долларға бағаланған валюта қазір 2 есе нығайған. Лондон биржасының индексі апта басталғалы бері шамалы өсті. Ал Франкфурт пен Париж сауда алаңындағы өсім керісінше төмендеді. АқШ-тың қор индекстері тағы да түсіп кетті. Осындай өзгерістерді ескерген мамандар, егер Еуроодақ Брекситке қатысты ауыспалы кезеңді созуға келіссе, фунттың бағамы нығая түсет деген болжам жасады. 26 қаңтардан бастап еліміздегі бірнеше бағыттағы республикалық жолдар ақылы болады. Атап айтсақ, Алматы-Қапшағай, Астана-Теміртау, Алматы-Қорғас тас жолдары. Ақпаратты Қазавтожол ұлттық компания өкілдері таратты. Ақысын алдын ала картамен аударған жағдайда жарты құны ғана алынады. Нақтыласақ, жеңіл көліктерге Астана-Теміртау бағыты бойынша алдын ала төлем жүргізу 200 теңге, қолма-қол ақшамен 400 теңге. Алматы-Қапшағай жолында картамен алдын ала төлем 100 теңге болса, қолма-қол 200 теңгені құрап отыр. Ал Алматы Қорғас тас жолындағы ақы 300 теңгеден 600 теңгеге дейін. Жүк көлігіне автобустарға арналған прайс компания сайтында көрсетілген. Ал қала маңы қоғамдық көліктері, жедел жәрдем, полиция қызметкерлері, өрт сөндіру мекемесінің көліктері тегін жүреді. Қазақстан жыл сайын жарияланатын үздік елдер рейтингісінде 68-ші орынға орналасты. Жалпы рейтингте 80 мемлекет бар. Тізімгеленген елдер 9 критерий бойынша бағаланған. Туризм индустриясын дамыту, инновация, әлеуметтік қызметтер, мәдениет, экономикалық өсу қарқыны, бизнестің ашықтығы, халықтың жалпы өмір сүру деңгейі, сондай-ақ тарихи мұрасы мен әлем сахнасындағы рөлі бойынша анықталды. US News and the World Report журналының рейтингісі бойынша үздік деп Швейцария танылды. Екінші орында Жапония, одан кейін Канада орын ласта. Үздіктер бестігіне Германия енді. Соңғы орындарда Ангола, Иран, Ирак, сонымен қатар тізімде Латвия, Украина, Беларусь елдері бар. Ал Ресей 24-ші тармаққа орнықты. Кезек спорт жаңалықтарында